Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер, өтініш. Біліп жүреңбі жазылып, осы видеоға лайк басайықшы. Подписаться бар видеоңа, соң баспай кетесіздер. Обидно просто, мен еңбегім бар ғой дегенім ғой. Я өлетін шығарсыздар, соң жаздың ғой, че деген сияқты. Жоқ, түсірудің өзі уақыт қой дегенім ғой. Бүгінгі постта, видеода фимус тақырыбын арнауды жөн көрдім. Фимус дегеніміз бала жыныс мүшесінің сыртқы тесігінің тарылуы. Соның салдарынан бала жыныс мүшесінің басы ашылмай қалады. Мүше ұшындағы тесіктің ішкі жапырақшасы эмбрионалды жабысқақтың басымен терісімен жабысқан. Басы өскен кезде препуциалды қап түзеді. Фиброзды шырыш, ірінді бөлініс бөледі. Фимоз бір жасқа дейінгі балаларды физиологиялық құбылыс болып табылады. Асқынулары баланопостит, бала жыныс мүшесінің тесігінің тыртықтанып тарылуына бейімділік. Гипертрофиялық мүше ұшындағы тесіктен шамадан тыс дамуы және атрофиялық тесік ер жыныс мүшесінің басында тығыз бекейді, фимозды ажыратады. Алдын алу шаралар баланың туылғаннан бастап жыныс мүшесін таза ұстау, үрпісін массаж немесе оқалау арқылы ашып дайындау керек. Емі тесіктің жапырақшаларын дөңгелетіп кесу физиологиялық фимоз емді қажет етпейді. Смегма жинақталған кезде фиброзды шырышты ірінді бөлініс ілгек тәрізді зондпен бөледі. Мүше басын күштеп ашады. Бірден бір жақсы көмектесетін емі сүндетке отырғызу болып табылады. Не де болса дәрігерге қаратыңыздар. Үй жағдайда емдемеген дұрыс, дәрігерге қаратып ары қарай дәрігер сізге назначение жасайды, өзіңіз нетіп жүрмеңіздер. Біліп жүреңіз, жазылыңыздар, видеоның астына подписаться деген бар. Просто сіз осы видеоның арқасында просто ол не екенін білдіңіздер. Мен несін көрсете алмаймын әрине, суретін, видеосын деген сияқты. Просто YouTube, қорқам, YouTube оны басқаша ойлайды, оны миллион жерден доказать етсең де, обучение ретінде түсірдім десең. Сіздерден сұрайтын, видеоның астында подписаться басыңыз. Балаларыңыз ауырмасын. Әмин.